армысыз көрермен, эфирде Шарайна жаңалықтары, студия тізгінінде мен Алина Сенова. Патриоттық сезімен отанға деген сүйіспеншілікке тәрбиелеу мақсатында барлық білім беру мекемелерінде түрлі іс-шаралар өткізіліп жатыр. Осы мақсатта нөмірі 3-ші мектепте де оқушылар үшін Қазақстанның тәуелсіздігі мен оның білім беру маңыздылығы атты дөңгелек үстел өтті. Іс-шараны Семей қаласының білім бөлімі ұйымдастырды. Іс-шараға қалалық мәслихат депутаттары, білім бөлімінің басшысы Наталья Фисенко, мектеп белсенділері, түрлі олимпиадалардың жеңімпаздары, және Жаслан ұйымының мүшелері, сондай-ақ ғылыми зерттеу конференциясының қатысушылары қатысты. Канал самого большого нашего казахстанского праздника. Қазақстанның ең үлкен мерекесі тәуелсіздік күні мемлекетіміздің тәуелсіздігінің 30 жылдығы қарсаңында барлық білім беру мекемелерінде түрлі іс-шаралар өткізіледі. Еліміздің, қаланың, мектептердің осы 30 жылдық кезеңдегі жетістіктерін еске алады. Танымал адамдармен кездеседі. Бүгін мұнда оқушылармен, жоғарғы сынып оқушыларымен, мектептің өзін-өзі басқару көшбасшыларымен кездесу өтті. Дөңгелек үстел барысында білім алушылар іс-шара қонақтарына өздерін қызықтырған түрлі сұрақтар қойды. Оларға осындай бейресми еркін форматтағы кездесу ұнаған тәрізді. Онда әркім өздері үшін маңызды сұрақтарға жауап ала алды. Менің ойымша бұл кездесу нәтижелі болады. Мұнда көптеген көшбасшылар, белсенділер, ұлан бастар, мектептің, парламенттің президенттері, қалалық іс-шаралардың, жобалардың, түрлі олимпиадалардың жеңімпаздары қатысты. Және де түрлі мағлұматтарға қанық болды. Қазір қаланың барлық білім беру мекемелерінде тәуелсіздік күніне арналған концерттер мен қайырымдылық акциялар өткізілуде. Айым Даниярғысы, Дәулет Айтказинов, Марат Сағымбаев, ТВК 6 телеарнасы. Ел тарихы үшін маңызы зор тәуелсіздіктің 30 жылдығына орай Семей медицина университетінде тәуелсіздік мәңгілік ел мұраты тақырыбы аясында дөңгелек үстел өтті. Бұл іс-шараны Семей медицина университетінің жалпы білім беретін пәндер кафедрасының оқытушылары ұйымдастырды. Толығырақ келесі сюжетте. Дөңгелек үстелге қала әкімдігінің өкілдері, Нұр Отан партиясының депутаттары, зиялы қауым өкілдері, қаланың жоғарғы оқу орындарының тарихшы ғалымдары, сондай-ақ Семей медицина университетінің профессорлық оқытушылары құрамы мен студенттер қатысты. Жиынға қатысушылар тәуелсіздік жылдарында жеткен жетістіктер, елдің экономикалық саяси дамуының кезеңдері, сыртқы және ішкі саясат, болашақтағы даму бағыттары туралы еркін түрде пікір алмасты. Сол жылдары тәуелсіздіктің қалай жасалып, қандай тарихи оқиғаларды бастан кешірген, біз себепкер боламыз. Және бұл тәуелсіздік оңай жолмен келген жоқ. 30 жылдың ішінде әртүрлі жетістіктерге талай асуларды өткізіп, бүгінгі күнде осы тәуелсіздіктің жеткен жетістіктерінің арқасында біз осындай тыныш бейбіт өмірде өмір сүріп жатырмыз деп ойлаймын. Расында да осы жерде отырған әрбір азаматтың осы тәуелсіздікке қосқан үлесі өте зор. Біреуі ғылым саласына болсын, біреуі медицина саласына, біреуі білім саласына. Сондықтан да осы қосқан үлестеріңіздің арқасында біз мемлекетіміз дамып, өркенде қазіргі кезде осы қоғамдық бірлестік жарасып келе жатыр деп ойлаймын. Барлықтарыңыз білесіздер, осы 23 қараша күні Нұр Отан партиясының саяси кеңесінің кеңейтілген жиналысы өткен болатын. Сол жиналыста елбасы біздің Нұр Отан партиясының төрағасы бұрынғы деп айтамыз еді. Себебі сол жаңағы кеңейтілген отырыста елбасы өзінің төрағалығын біздің президентіміз Қасым Жомарт Кемелұлына ұсынған болатын.
Дөңгелек үстелде өз ой пікірлерін білдірген студенттер қазақ халқының мыңдаған жылғы тарихына, Қазақстанның тәуелсіздік жылдарындағы жеткен жетістіктеріне және тәуелсіздік мәңгілік ел мұраты ұлттық идеясы тақырыбында ойларын ортаға салды. Кафедраның профессор-оқытушылары құрамы іс-шараға толығымен қатысып, ой бөлісіп, студенттердің өз елінің тарихын білуге, елін сүюге деген ынтасын кеңейтіп, өз үлестерін қосты. Алина Сенова, Дәулет Айтказинов, Марат Сағымбаев, ТВК телеарнасы. Қазақстанда алғаш рет Беларусь аяқ киімінің жәрменкесі өтіп жатыр. Ол еліміздің бірнеше қаласында өтіп, Семей қаласына да жетті. Жәрменке талғампаз сатып алушылардың сұраныстарын қанағаттандырды. Ұйымдастырушылар сапалы аяқ киімді төмен бағамен сатып алуға ниет білдірушілерді шақырады. Беларусь аяқ киімін өндірушілерінің мақсаты жоғары сапа, қолжетімді бағалар және әр клиентке деген достық қарым-қатынас. Олар көптеген жылдар бойы нарықта жетекші орынға ие. Бұған дейін Нұр-Сұлтан, Алматы, Ақтөбе, Орал және Өскемен қалаларының тұрғындары ыңғайлы, жылы және әсем үлгідегі аяқ киімдерге ие болған болатын. Ұйымдастырушылардың айтуынша, сатып алушылар ұсынылатын баға мен сапаға әрдайым риза. Беларусь аяқ киімдердің жәрменкесі адамдар оның сапасы мен қолжетімді бағалары үшін бізді таңдайды. Әдетте барлық аурулар аяқтардан, сондықтан жоғары сапалы аяқ киім сатып алу қажет. Бізде шынайы былғары және қой терісінен жасалған аяқ киімдер бар. Сондай ақ аяқ киімнің ортопедиялық негізі және сырғанауға қарсы табаны болу керек. Проблемалы аяқтарға арналған аяқ киім жоғары көтерілгендер үшін, кең төменгі аяғы шығыңқы сүйегі бар адамдарға да арналған аяқ киімдер бар. Біздің бағалар барлығына қол жетімді. Әйелдерге арналған аяқ киім 8000-нан жоғары, ерлерге арналған аяқ киім 14500-ден жоғары. Семей тұрғындары жәрменкеге қуанышты, өйткені тиімді бағамен жақсы аяқ киім табу күн сайын қиындай түсуде. Бағаның өсуі аясында белоруссиялық аяқ киім қала тұрғындарына ұнады. Сатып алушылардың көп бөлігі бұл ыңғайлы және арзан ғана емес, сонымен қатар табиғи негізі бар жылы аяқ киімді қажет ететін адамдар. Бүгін мен мына ярмаркаға келіп тұрмын. Аяқ киімдерінің бәрін сапалы, Беларусь өнімінен шыққан аяқ киімдер. Қол жетімді баға. Мен өзім ризамын. Кеше осы жәрменке жөнінде естіп келіп, Дастан кинотеатрына келдім. Беларусь өнімдерінен шыққан аяқ киімдер өте сапалы, жақсы. Келіңіздер, өкінбейсіздер. Жәрменке 7-ші желтоқсанда басталып, 15-ші желтоқсанға дейін жалғасады. Сапалы аяқ киімді тиімді жақсы бағамен сатып алуға үлгеріңіздер. Жәрменке Мәңгілік ел 2 Дастан кинотеатрының 2-ші қабатында орналасқан. Айым Даниярқызы, Нұрлан Оразалин, Сұңқар Толымхан, ТВК 6 телеарнасы. Семей қаласының полиция инспекторлары отбасы орталығы қоғамдық қоры және бағы өкілдерімен бірлесіп, зорлық-зомбылықсыз 16 күн акциясы аясында рейд жүргізді. Аталмыш республикалық шара 25 қарашада басталған болатын. Рейд барысында қалалық инспекторлар отбасы тұрмыстық қатынастар саласында құқық бұзушылыққа бейім азаматтар мен есепте тұрған маскүнемдердің үйлеріне барып, профилактикалық жұмыс жүргізді. Қазіргі кезде қоғамда шешілмей отырған көп мәселелердің бірі отбасындағы әйелдерге қатысты тұрмыстағы зорлық-зомбылықтар болып отыр. Жалпы тұрмыста қорлыққа әлсіз балалар, қарттар, мүгедектер мен әйелдер қауымы ұшырайды. Ресми статистикалық мәліметтер бойынша тұрмыстық зорлық-зомбылыққа әрбір үшінші отбасында кездеседі. Бұл тіркелген қылмыстардың 30%-ын құрайды. Зорлық-зомбылықтың басты себептері қызғаныш, маскүнемдік, бұзақылық, әлеуметтік жағдайдың төмендігі. Семей қаласының полиция департаменті тарапынан зорлық-зомбылық көрсетуге бейім тұлғаларды заң бұзушылықтарды болдырмау мақсатында тұлға ішкі істер есебіне 2106 адам алынған болатын. Әрбір адаммен профилактикалық жұмыстар жүргізілді. Бұл отбасы және отбасылар арасындағы тұрмыстық қақтығыстардың деңгейін төмендетуге мүмкіндік береді. Статистикаға сүйеніп айтсақ, жағдайлар 15%-ға төмендейді, яғни 20-дан 17 қылмысқа азаяды.
Сонымен қатар әйелдерді зорлық-зомбылықтан қорғау бөлімінің аға инспекторы Дина Амренова бұл семейде отбасылық жанжалдың салдарынан екі кісі өлтіру, оның ішінде ағайын өлтіру фактілері орын алғанын айтты. Басқа да полиция қызметкерлерінің айтуынша, адамдар жан түршігерлік әрекеттерге отбасылық-тұрмыстық жанжал кезінде барады. Кейбір қоғамдағы әйелдер кеулерінің ішімдікке салынуына түсіністікпен қарайды. Ал кей жайттар сол ішімдіктің кесірінен ауыр қылмыстарды орын алып жатады. Құдай сақтасын, бірақ ол сізді мүгедек етіп, немесе ашуға беріліп қылмыс жасаса ше, сонда не істей аласыз? Сондықтан да мұндай жағдайлардағы отбасыларға, яғни ішімдікке салынған отбасы мүшелерін емделуге шақырамыз. Бір жыл ішінде отбасылық жанжалдар мен тұрмыстық зорлық-зомбылық фактілері бойынша жергілікті полиция басқармасына 4848-ден астам арыз түскен. Гүлімчәк Елиас Сәбитұлы, Марат Сағымбаев, ТВКал телеарнасы. Арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осы. Келесі жүздескенше аман сау болыңыздар.